Баршаңызға сәлем. Сіздермен Дертке шипа арнасы. Видеоны көрместен бұрын біздің арнада 96% адамдар арнаға тіркелусіз қарайды екен. Біздің еңбегімізді бағалап, қазақша арнаны қолдап, арнамызға тіркеліп, лайк басып, қоңырау түймесін баса кетуіңізді сұраймын. Сіздің болмашы ғана оп-оңай әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Алдын ала рахмет. Шаршау, жалқаулық, ұйқысыздық, тершеңдік, денеден және ауыздан шығатын жағымсыз иіс. Мұндай жайсыздықтан бауырды тазарту арқылы құтыласыз. Сізді таңертең ұйқыдан сергек ояну, үнемі шаршау, бас ауруы, ішектің дұрыс жұмыс істемеуі мазалап жүрсе, немесе тершеңдік пен ауыздан шығып жатқан жағымсыз иіс мезі етсе, әйтпесе тіліңіздегі тақ, артық салмақ, күйзеліс пен ашушаңдық қажытса, онда ағзаңыздың ең қажетті мүшесін тазартыңыз. Бауырды тазарту арқылы бүкіл ағзаңызды жуып, зат алмасуды жақсартасыз. Дәрігерлер бауырды тазарту үшін бірнеше дәрілерді ұсынады. Алайда, бауырды үй жағдайында да жаңа қалпына келтіруге болады. Ол үшін мына қағидаларды қатаң сақтаныңыз. Таңертең аш қарынға клизма жасау, көбірек су ішу, дұрыс тамақтану, тәттілерді шектеу, ем кезінде бойыңызды жылы ұстау, маймен жуамыз. Майсана, кастор майы іш жүргізу үшін кеңінен қолданады. Одан басқа суыққа қарсы дәрі, антиоксидант және тазартушы құрал ретінде де атқаратын қызметі орасан. Әсіресе бауырды жап-жаңа қалпына келтіруге таптырмайтын әдіс. Емді жүргізуге 3 күн уақыт жетеді. Ем кезінде алма мен алма шырынан басқа тағамды ұмытасыз. Күніне кем дегенде 2 литр газды су ішесіз. Кешке 50 грамм коньяк ішесіз. 30 минуттан соң 50 грамм майсана майын ішесіз. Осы уақыттан соң шамамен 30 минутта ішіңіз жүріп, дәретхананы қажет етесіз. Емді әр 2 ай сайын жүргізіп отыру керек. Бауырды тазартудың басқа да жолдары бар. Лимон суы. Әр күні бауырымызды тазалатып, ас қорытуды жақсартқымыз келсе, жылы суымен және лимон суын ішкеніміз абзал. 1 стақан лимон араласқан жылы су аш қарынға ішілсе, асқазандағы токсиндерді жоюға көмектеседі, метаболизмді дамытып, ас қорытуды жақсартады, іш қатудың алдын алады. Авокадо. Авокадо әлемдегі саулық пен сұлулық үшін қолданылуымен танымал. Бауырды галактозамин және басқа да токсиндерден қорғайды. Күркума. Күркума қабынуды кетіретін дәмдеуіш, рактың алдын алып, бауырды қорғайды. Бауырды тазалап қана қоймай, метаболизмді түзейді. Мол су ішу. Бауырды тазалаудың ең жақсы жолдарының бірі күн сайын 6-8 стақан су ішу. Бұл сондай-ақ бүйректерді тазартып, арықтауға да себеп болады. Адамның тәні әрқашанда дымқыл болуға тиіс. Бұл үшін мол су ішу қажет. Бақбақ түбірі. Бауырды тазалауға шипасы мол өсімдіктерінің бірі бақбақ тамыры. Әсілде бұл тарихта бауыр тазалауға ең көп қолданылған өсімдік. Ең дұрысы шай ретінде пайдалану. Сарымсақ. Бір түп сарымсақтың өзінде жоғары емдік қасиет бар. Иммундық жүйені күшейтіп, тәндегі бактериялар мен вирустарға қарсы тұрады. Сарымсақтың құрамында сондай-ақ сульфид бар. Ол бауырды тазалайтын ферменттерді қалыптастырады. Брюссель капустасы. Азық ретінде қолданылмаса да, денсаулық сақтауда шипасы мол. Ішінде маңызды сульфидті глюкосанаттар адам ағзасынан токсиндер мен улы заттардың шығуына қамтамасыз етеді. Көк шай. Бауырды тазалайтын тамаша өсімдік. Ісіктен, гепатиттен қорғайды. Ішіндегі катехин табиғи түрде ракпен күресіп, ағзадағы майларды ертеді. Мейіз. Ол үшін сізге мейіз керек. Мейізді сатып алмас бұрын түсі мен пішініне мән бергеніңіз абзал. Табиғи мейіз жылтырап тұрмауы керек. Мейіз аса қатты және өте жұмсақ болмауы тиіс. Мейізден жасалған емдік су кешкі уақыттан бастап жасаймыз. Дайындалуы: 150 мл су, 2 ас қасық мейіз. Алдымен мейізді тазалап жуып алыңыз. Суды отқа қойып қайнаған кезінде мейізді салыңыз. 20 минут бойы жақсылап қайнатып алыңыз. Таңға дейін бөлме температурасына қойып қоясыз. Азанда аздап жылытыңыз. Бұл суды аш қарынға күнделікті ішіңіз. Сосын жарты сағаттан соң тамақтануға болады.
Анеленген өнімдерден аулақ болу. Тазартылған ұн, қант сияқты өнімдерден аулақ болуға тиіспіз. Себебі бұндай өнімдер тікелей бауырды майландырады әрі холестеринге толтырады. Бұндай тамақтарды көп тұтыну адамның қарнына, санына, жауырынына, мықынына май топтастырады. Жоғары триглицеридтер жүрекке де кері әсерін тигізеді. Видео ұнаған болса, арнамызға тіркеліп, лайк басып, қоңырауша түймесін баса кетіңіз. Сізді де бауырыңыз мазалай ма? Комментарияға өз ойыңызды жаза кетіңіздер. Келесі видеоларда көріскенше ауырмаңыздар.